Әлеуметтік желіде Сымановтар медресесі 10 мың әскер дайындамақ болған деген әңгіме тарап жатыр. Пікір иесі белгілі ақын Светқали Нұржан. Ол оқу орны мен медресенің бұрынғы басшысына негізсіз жала жауып отыр. Осы әрекеті арқылы мұндағы шәкірттер мен білім алған бүгінде танымал дін қызметкерлеріне дінімізге нақақтан нақақ күйе жағып отырғандай көрінеді. Сарағаштағы Сымановтар медреселеріне ашқан осы Қайрат сатып алды ғой мысалы. Сымановтар медреселерін ашып берген. Керек болатын болса, кейбір директор айтады, о жерде 10 мың көбі жаңағы қорғансыз балалардан құралған етілген, 10 мың адам дайындамақ болған. Оның бәрі де террористерге айналатын. Біреудің сыртынан тон пішу, оның жағымсыз образын жасап, жұртқа жамандау ауыр күнә. Светқали Нұржанның медресені ашқан Қайрат сатып алды дегені де өтірік. Оқу орнының тарихы 1992 жылдан басталады. Сұхбатта Аллаға емес, Қайратқа жалбарынып отыр. Дәрігерлерге айта көріңіз мені, аман алып қалсын дейді. Бұл сөз де жалған. Індет уақытында Абдужаппар Сымановпен бірге ағасы Абдужаппар Сыманов та қатты ауырып жатты. Ағасына үміт сыйлау үшін жаны жаралы жанның көңіліне медеу болыңыз, демеу сөз айтыңыз деп Қайрат сатып алдыға өтініш жасаған. Қайреке, Абдужаппарға байыңызға түсіп қойған. Кеше анализ дұрыс шыққан жоқ. Соған өзіңіздің бір батыл-батыл сөздеріңіз қажет болып тұр. Мен де жағдайым жақсы емес. Мені қойыңызшы. Ол кісі кеме ғой. Мақта-мақта сөздеріңіз айтып, бір жәрдеміңіз керек. Сарағаш медресесі террорист тәрбиелемейді. Медресенің оқу жоспары мен негізгі оқулықтары діни басқарма мен білім және ғылым министрлігінде бекітілген. Сарағаш медресе колледжі ашылған күннен бастап мүфтияттың қарамағында шыққан мамандар еліміздің әр тарапында діни қызметте жүр. Ал мына видеодан Светқали Нұржанның елімізде заңмен тыйым салынған діни экстремистік ағымның құрамында болғанын көруге болады. На этой видеозаписи, которая была сделана в Иране, Исматулла читает намаз сидя. Действительно, если здоровье не позволяет, намаз можно читать и в таком положении. Но вот начался зикр. Похоже, господин выздоровел. Духовному лидеру. Анализ полученных данных показал, что использование таких приемов нейролингвистического программирования характерен и схож с деятельностью различных псевдорелигиозных течений экстремистского и террористического толка и обычно применяется при подготовке шахидов. Сомнительны. В областном архиве об его отце Абдиле Али Максуме никаких данных нет. Он не учился ни в медресе, ни в школе. Кез келген ақпаратты алдымен ой сүзгісінен өткізген жөн. Дәйексіз, дәлелсіз жаңалықты әлеуметтік желіде бөлісіп, немесе жақын адамыңа жолдау адасуға апаратын бірден бір жол.